Оқу жылы жақындаған сайын ата-ананың мойнында балалар мектепке дайындау міндеті тұрады. Қалам дәптерінен бастап, киім-кешегін түгелдей сатып әперуге біраз қаражат қажет. Бұл ретте базар мен киім сататын дүкендерде сатушылардың саудасы қызатыны анық. Өңірімізде көпбалалы отбасылар жетерлік. Бір үйде бір әкенің немесе жалғыз басты ананың табысына қарап отырғандар қаншама. Әріптесім Мадина Сембек қара домалақты қатарынан кем қалдырмау үшін не істеу керек? Проблемаға үңіліп көрді. Облысымызда әр отбасында кемінде 3-4 бала бар. Әрбір атана перзентінің мектепке жаңа киіммен жарқырап барған қалайды. Алайда бар баласын түгел киіндіруді кез келгеннің қалтасы көтере бермейді. Оқу жылы жақындаған сайын мектеп формасы мен құрал жабдықтардың бағасы қымбаттай түсуде. Үлкен сауда орындарын қойып, жабайы базарларды жағалаған қара халық ертерек қамданыпты. Салыстырмалы түрде мұнда баға 2 есе арзан дейді. Сонымен базар нарығындағы оқушыға қажет заттарға тоқталсақ, қарапайым 12 парақтық дәптер бағасы 5 теңгеден 30 теңгеге дейін барады. Қалың дәптерлер 100 теңгеден 500 теңге дейін аралықта. Оған күнделік түрлі түсті қалам, өшіргіш, ермексаз, ұштағыш, қайшы, желім мен қалам сапты қосыңыз. Ал сөмкенің ең арзаны 1500-ден басталып, ірі сауда орталықтарында 30 мың теңгеге дейін жуықтайды. Бұдан бөлік мектептерде кітап жеткенімен қосымша оқу құралдарын өзіңіз сатып алуыңызға тура келеді. Ақбота биыл 9 сыныпқа өтті. Отбасында өзінен бөлік 2 бауыр бар. Ата-анасы қызметте істейді. Үшеуін бірдей мектепке толықтай киіндіріп жіберуге жағдайы жетеді. Алайда бұрында ата-анасына салмақ түсірмеуді ойлайды. Базарға келген, бірақ мұндағы біраз киім бір аптадан кейін болмаса да бір айда сыр беріп сетінеп кететінін айтып ашынады. Мен базардан киінгенді негізі ұнатпаймын, себебі базарда жақсы бағалар өте арзан болады, бірақ сапа жағынан өте нашар. Өйткені бір рет жуғаннан кейін өте нашарлап, екінші күні немесе бір айдан кейін уже нашарлап кетеді. Ал үлкен сауда маркаларында өте қымбат баға, ол жерлер қалта көтермейді, өте қымбат. Қай жерден киім алатыны білмеймін, белгісіз. Мектеп формасы, оқу жабдықтары бәрі 50 мыңдайға түседі. Ал үлкен сауда маркаларына барсаң 100 мыңға дейін түседі. Омсын әженің жасы 80-ге таяп қалды. Соған қарамастан немерелерін жетектеп базарға өзі келген. Қартана шаршағанына қарамастан балаларының қуанышын басторонға қояды. Бүгін жиған 100 мың теңгесін перзенттеріне арнады. Еңбегі шынайы, сүйіспеншілігі зая кетпейтініне сенеді. Кеше пенсиямда бем. Бүгін 3 немеремді әкеп бастан аяқ киіндіріп, пакты алып беріп кетіп жатырмын. Қымбат болса да алдым ба, қайтемеді. Қымбат болса да алдым. Өзі 78 мың пенсия аламын. Соны барын алып кетіп баратырмын. Жаңа оқу жылы жақындаған сайын базарлардың барлығында мектеп формасының саудасы қызуда. Тұтынушы талғамына қарай мектеп формаларының сауда сөрелерінде сан түрі самсап тұр. Бағасына қарай сапасы да әртүрлі. Орта есеппен алғанда әжептеуір қалтаға қалады. Оқу жылының басталуына бар жоғы бір апта қалды. Бәрі жанталаса қызу дайындық үстінде. Саудагерлер болса саудасын жасап үлгеруде. Арзан қымбат дегенімізден бәрібір бала көңілін қалдырмауға тырысамыз. Әр атана шамасы келгенінше киіндіреді. Ал сіздің балаңыз мектепке дайын ба? Мадина Сембек, Талғат Ереубеков, Олжас Байтуов. Оңтүстік ақпарат.